Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері туристерді тауға аса сақтықпен шығу керектігін ескертеді. Естеріңізде болса, биыл мамырдың 17-сінде болған қатты дауыл мен бұршақтың кесірінен кіші Алматы шатқалының батыс шығыс бөктерінде көптеген ағаштар құлаған еді. Осы орындарда ағаштардың ілініп тұрған, олардың төменге қарай сырғып түсу мүмкіндігін және қазіргі аптап ыстықтан өрттің туындауын ескере отырып, мамандар тұрғындарға тауға шығудың қауіпті екендігін айтады. Сонымен қатар, төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері далаға от жағарда өрт қауіпсіздігін сақтау керектігін ескертеді.